Нұр Отан партиясының қабылдаған жаңа саяси доктринасы тәуелсіз Қазақстанның нұрлы болашағы мен ел тұрақтылығын сақтауға негіз болатын саяси оқиға. Осылай деп ұран салған Қыздар педагогика университеті бүгін маңызды құжатты қолдау мақсатында флешмоб ұйымдастырды. Университет алдына шыққан бір топ белсенділер қаз-қатар тізіліп бас партияның атын жазды. Доктринадағы басымдықтар орындалсын деген ниетте арман тілектерін әуе шарларына салып аспанға ұшырды. Әрбір қатысушы саяси құжат Қазақстан 2050 стратегиясында көрсетілген дамыған 30 елдің қатарынан орын алуға негіздейтін басты бағдар деп санайды. Елбасы осы білімге қатты көңіл бөліп атыр. Ол білімді бола білсек қана біз басқа мемлекеттермен, басқа елдермен тереземіз тең келеді. Біз білім арқылы ғана барлығын жеңеміз. Білектің күшімен емес, қазіргі заманда білім жаңа технологияларды, жаңа инновациялық бағыттарды меңгерген кезімізде ғана біз басқа мемлекеттердің арасында біз өзімізді Қазақстанның мерейін де, мақсатын да, әрбір болашаққа деген жаңағы сенімін де арттыра білетініміз ол анық.